Тайфуннан зардап шеккен Филиппиннің Таклобон қаласының тұрғындары қоныс аударуға асық. Себебі апаттан кейін 6 күн өтсе де шаһарда азық түлік пен ауыз су тапшы. Қазір жұрт жаппай жергілікті әскери базаға ағылуда. Ол жерден адамдарды ұшақтар эвакуацияламақ. Әуе машиналары ең алдымен балаларды, қарияларды және жараланғандарды қабылдайды. Ал халықаралық гуманитарлық ұйымдар сұрапыл дауылдан тас талқаны шыққан қалада арнайы орталықтар құрып жатыр. Жергілікті билікті қап-қап тамақ пен киім-кешек жеткізуге кірісті. Дегенмен жергілікті баспасөз президент Бениньо Акиньоны әрекетсіздік үшін айыптауда. Олардың пікірінше мемлекет басшысының тайфун залалдарымен күрес шаралары тиімсіз.